бәр көшіп кетті ғой, недавно көшіп кетті бәр. Шалақын ауданы Телімінов ауылында қалған 5 ақ үйде 12 адам өмір сүреді, мектеп жабылған. Тұрғындардың айтуынша ауылды тастап кеткендердің көбі Ресей мен Германияға көшкен. Бірінші германиялар кетті, немістер, содан кейін Россиядағы орыстар кетті. Қазақстанның кісілері енді маңайға кетіп жатыр мінекей. Мал ұстаймыз, отырмыз, 5 үй қалдық. Енді биыл 2 үй көшеді шарта, шақ үй қаламыз. Все равно кетеміз енді түбінде. Көшуді жоспарлап қойғандардың қатарында Наталья да бар. Жас отбасы жақын арада омбыға қоныс аудармақ. Почему переезжаем туда? Потому что здесь очень большие цены. Біздің көшуімізге бұл жақта қымбатшылық себеп. Өмір сүру қиын, екеумізге оңай емес. Ал ертең балаларымыз болса, жағдайымыз тіпті ауырлайды. Еще сложнее будет нам здесь жить. Полина Судовая да әлеуметтік тұрмыстық мақсатта Германияға 2 жыл бұрын көшіп кеткен, қазір жағдайлары жақсы екен. Екелде айырмашылық көп екенін айтады. Мен Қазақстанда тудым, Петропавлда өмір сүрдім, сол жерде оқыдым. Мектепті аяқтағаннан кейін ата-анаммен бірге Германияға көшіп кеттім. Бізге бұл жақта тұрған ұнайды, тұрмыстық деңгейі жақсырақ. Көшіп кеткенімізге еш өкінбейміз. Статистика департаментінің дерегінше облыста халық саны былтыр 5,5 мың, биыл 5 айдың ішінде 1600 адамға кеміген. Солтүстік Қазақстаннан көшушілердің көбі Ресейді таңдайды екен. В 2017 году из области выехало 12245 человек. 2017 жылы облыстан 12245 адам кетті. Олардың арасында 8800 адам Қазақстанның басқа облыстарына, 3206 адам тамады елдеріне және әлемнің басқа мемлекеттеріне, 239 адам көшті. Біздің облыстың иммигранттарының негізгі бөлігін Ресей Федерациясы қабылдайды. Ол тамады елдеріне кеткендердің 98,8%. Из них в Россию 98,1%. Департамент дерегінше биыл 81 адам Польшаға, 45 адам Германияға көшкен. Бұл мәселеге байланысты облыстық көші-қон қызметі сұхбат беруден бас тартты. Нұргүл Алина, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.